9 мамыр күні қарағандылықтар 2-ші дүниежүзілік соғыста жанын қиған ерлердің рухына тағзым етіп, батырларды еске алды. Мереке барысында 15 мыңдай адам қатысқан мәңгілік полктың шеруі ұйымдастырылды. Митингке жиналған қауым мәңгілік алау өшпес даңқ мемориалына гүл шоқтарын қойды. Іс-шара аясында жергілікті атқарушы билік соғыс және тыл ардагерлерін құттықтады. Екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан сарбаздардың ұрпақтары да өздерінің әкелері мен аталарының суретін көтеріп шеруге қатысты. Рауза Мұқатайқызы 6 жыл қатарына митингке қатысуда. Ол бұл жолы шеруге жауынгер әкесінің фотосын алып шыққан екен. Әкесі Мұқатай Қанапияұлы 1941 жылы соғысқа аттанып, 1944 жылы ұрыста қаза болған. Митингке батырдың ұрпағы түгел келіпті. Менің әкем соғыста болды, под Сталинградом соғыста болды, воевать етті. Сонан кейін соғыстан келіп, міне шахтада жұмыс істеді. 8 бала асырап, немере шөбере, енді тағы да немене бар. 20 жыл болды қайтқанына, бірақ ұмытылмайды. Ал Төлеген Зәкіріп мәңгілік полкке қатысуға отбасымен Баянауылдан жетіпті. Ол әкесі Рахымтай Зәкіріптің портретін өзімен бірге алып келген. Сондай-ақ үйде қалған шешесі де соғыс ардагері. Тек ол кісінің денсаулығы жарамайтындықтан Қарағандыдағы шеруге жете алмаған. Алайда мәңгілік полкке балалары мен немерелері қатысты. Әкелеріміздің жолын жалғастырып, шамамыз келгенше осыны ұмытпай өмірлерін жалғасып, әкелеріміздің соғысының еңбегі ешқашан да сөнбейді деп ойлаймыз. Біз өзіміз ұмытпаймыз оны. Қаламыздың орталық көшесін айналып шыққан мәңгілік полк даңқ мемориалына келіп тоқтады. Мәңгілік алаудың қасында әскерилер автоматтан салют атып, соғыс жайында әндер айтып, жиналғандар даңқ мемориалына қалампыр гүлдерін қойды. Митинг басталмас бұрын көпшілік ел үшін құрбан болғандарды бір минут үнсіз еске алды. Бүгінде аймағымызда 184 соғыс ардагері қалған екен. Облыс әкімі осынау ардагерлерді жеңіс күні мерекесімен құттықтады. Қымбатты ардагерлер, біздің ұрпақ, келешек ұрпақ, сіздердің ерліктеріңізді үлгі тұтып, зор құрметпен қарайды. Жылдан жылға қаһармандық ерліктеріңіз бұдан да жаңғырып, бұдан да жарқырай бермек. Біз сіздерді әрқашан мақтан тұтамыз. 95 жастағы Ұлы Отан соғысының ардагері Бүркіт Есжанов та қаруластарын мерекемен құттықтады. Ақсақал соғыстағы ауыр кезеңдер мен қиын сәттерді де еске алды. Қарағанды азаматтары 41-ші жылы Ұлы Отан соғысына 45 мыңнан артық азаматтарды аттандырып, соның 16 мыңы отанына, өзінің алтын ошағына оралған жоқ. Біздің ісіміз ақ болғандықтан, адал болғандықтан жеңіс күніне жетті. Қазіргі таңда қаламызда 90 ардагер бар. Оның көпшілігі мерекелік жиынға қатыса алған жоқ. Кейбір ардагерлер жеңіс күнінде өздерінің түрлі кезеңді бастан кешіп, бейбіт өмірге аман есен жеткенді айтып берді. Как только объявили День Победы, мы как смертники себя считали, где-то где прибьют и как прибьют. Мы как в госпитале очень радостно, торжественно были салюты. Хорошей жизни. Счастливого чистого неба над головой. Много нас, много приветствует нас, пожелает. Все такое. Соғысқа Қарағандыдан 60 мыңға тарта адам қатысқан. 6,5 мың жерлесіміз ерліктері үшін орден медальдармен марапатталды. Мереке қарсаңында мәңгілік полк акциясы 4-ші жыл қатарынан өткізілуде. Алғашқы шеруге 25 адам қатысқан болатын. Ал биылғы шеруге 15 мың адамдай атсалысты. Жаңабек Наров, Жасұлан Ақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.